студенты! Хай-хай, студент! Мы вас хотим поздравить с наступающим Новым годом! Сіздерге келесі оқу жылында сәттілік тілейміз! Онда біз бастаймыз! Қадірменді студенттер, сіздерді санаулы күндерден кейін еңгелі отырған 2021-ші жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Тарих қойнауын аттанар 2020-шы жылдың салмағы жеңіл болмады. Әлемдік пандемияның салдары барлық салаға өз салқынын тигізді. Әйтсе де егеменді еліміздің тыныштығы мен бейбіт күннің қымбат екенін естен шығармауға тиіспіз. Жер бетіндегі адамзат баласының басынан өткерген ауыр күндер артта қалып, жаңа жылға жақсы үмітпен қарап отырмыз және ол үміттің ақталарына кәміл сенемін. Білім саласындағы оң өзгерістер мен алға қойылған мақсаттарға жету үшін бар күш-жігерімізді салатын боламыз. Тәуелсіз елдің талантты ұландарының болашағы жарқын деп білемін. Құрметті жерлестер, жаңа жыл еліміз үшін табысты, дамуы мен өркендеудің қуатты жылы болсын. Ал әр шаңыраққа қуаныш пен жақсылыққа келсін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Қазіргі эпидемиялық жағдайда студенттеріміздің қашықтықтан білім алуына байланысты институтымызда серверлік кабинет жұмыс атқарылуда. Бұл серверлік кабинет арқылы оқытушыларымыз өздерінің сабақтарын, дәрістерін және де дөңгелек үстелдерін және де басқа іс-шараларын еркін өткізуде. Институт оқытушыларын пайдалануында қазіргі заманда робототехника кабинеті, мәжіліс залы және де басқа да заманауи технологиялармен жабдықталған аудиториялар бар. Аталған іс-шаралар және де онлайн-концерттер осы аудиториямызда өңделіп, институтымыздың әлеуметтік желісіне жүктеледі. Бірге туған жерде, туған елде, туған елде қорамыз.
педагогика және филология факультеті жұмыс атқарады. Ол факультеттің деканы кім екенін білетін мен, Дамира? Я, әрине білемін оламын. Кім, айтып жүрсең? Айбек Қалиев. Айбек Қалиев мырза. Ол кісімен біз ғана мақтанбай, бүкіл Қазақстан мақтанады. Ол кісі айтыскер, ақын. Құрметті студенттер, егер де сіз филология және педагогика факультетінің студенті болсаңыз, астыдағы комментарийге жаңа жылға деген тілектеріңізді жазуға шақырамын. Ну что, Дамира, бастаем, да? Бастаем онда. Кайзер. Біздің оқу ордамызда тарих және өнер факультеті жұмыс атқарады. Онда тек қана тарихшылар емес, және де... Спортшылар. Дұрыс таптың, молодец, саған бес. Бүгіндікке біздің спортшылар, олар тек қана Арқалық қаласында емес, және де әлемге танымал. Мысалы, геравиктер. Молодец, геравиктер олай емес. Ой, көтереді. Гир спорты ғой. Және де гир спортынан басқа да қазақша күрес бар. Қазақша күресті білесің бе қалай екен? Жоқ, енді оны білмейді екен. Ол біздің ұлттық ойын бойы есептеледі. Біздің тарих және өнер факультетінде тек қана спортшылар бар емес, және де тарихшылар бар. Тарихшылар біздің еліміздің тарихына өте үлкен үлесін қосады. Олан, біз бір нәрсені ұмытып кеткен сияқтымыз. Әрине, ол біздің жаңағы тарих факультетінің студенттері комментарий қалдырсыздар, және де лайк басыңыздар. Міндетті түрде. Нұрсұлтан!
тамашалай, отбасында болған таңғы жағдай. Әлди-әлди бөпешем, ұйықтай қойшау көкешем. Әлди-әлди бөпешем. Мама, мама, тұна қалатын қайшы да қайшы. Айғайламай сөй. Дамира, сен на тренд ты көріп пен? Менің ойымша, дәл ХБГ кафедрасы коронавирусқа қарсы вакцинасын ойлап табуда. Дұрсыдасын, Дамира, біздің факультеті тек қана химиктер емес, физика, математика және информатика студенттері оқиды. Мен өз басым физика 4-ші курс студентімін. Менің кураторым Манат Сидалықызы. Саламатсыз ба? Бұның бәрі жаратылыстану және ақпараттандыру факультетінде. Және де студенттер ұмытпаңыздар. Комментарий қалдырамыз. Иә, комментарий қалдырамыз. Және де өздеріңіз пікірлеріңізді осы құттықтау туралы қалдырып кетіңіздер. Лайк қоямыз. Сиыр жылы. Сиыр жылынан біз көптеген жақсы жаңалықтар күтудеміз. Иә, сиыр жылдарында сіздерге оқуда табыс тілейміз. Және де астында комментарийге өздеріңіздің қай жылы туылғандарыңызды және де знак зодиактарыңызды жазып кетсеңіздер. Болады.
Демалыс кезінізде отбасыларыңызбен бірге болып келесі жылға жақсы дайындықпен келіңіздер. Және де 12-ден кейін қай жерде қарсы алатындарыңызды комментарийға жазып кетіңіздер. Местоположение жазсаңыздар да болады, біз барамыз. Үйде отырыңыздар.